Жоңғармен кескілескен соғыста ерлермен қазақ даласын қорғаған аналарымыз қаншама. Қаракерей Қабанбай батыр бабамыз жасақ бастап қан майданда жүргенде жұбайы Арғынның қызы Гауһар ханшайым бірге жүріп шайқасқан. Гауһар осы кезде жүктеді. Айы күні жақындағанда Қабанбай жұбайының маңдайынан сүйіп былай дейді: «Айналайын Құдай қосқан қосағым, ертең біз жорыққа шығамыз, жол ауыр болады. Сен ауылға қайт, ертеңгі күні атқа отырып қол жинап қазақты көтеретін, елді қорғайтын бұлдырықтай батыр ұл тауып берсең болар еді» деген екен. Ұзақ жол жүріп Гауһар ханым ауылға жақындағанда 15 жасар қызы Назым жүгіріп шығады. «Апатай» деп айғайлап, ат үстінде отырған шешесін көтеріп түсіреді. Анасы мен қызы бір-бірін құшақтап, сағынышын басады. Осы кезде Гауһар анасы беліндегі қылышын шешіп, қызының беліне салады. Сөзсіз түсінген Назым апасын тағы құшақтап, ризашылығын білдіреді. Атқа секіріп мініп Назым: «Апатай, қам жеме, ұятқа қалдырмаймын» деп шаба жөнелгенде анасы Гауһар: «Құлыншағым, ел сұраса Қабанбайдың қызымын деп айтушы болма» дейді. Сонда Назым: «Апатай, не деп айтайын?» дегенде шешесі: «Қазақтың қызымын, Найманның қызымын деп жауап бер» деген. Текті ата-бабаларымыздың тәрбиесі қандай? Отан қорғау ең басты борыш екенін білген. Отан қорғау ол да иманнан дейді. Назым жол жөнекей ауылдарға соғып былай деген: «Ел басына күн туғанда, қолды қанмен жуғанда, бар мекен текті жігіттер отан деп белді буғанда» деп үлкен жасақ құрып жауға шапқан Назым сол кезде 15 жаста еді. Назым батыр жырында былай суреттейді: «Қыз болған Қабекемде Назым атты, қазақтың қайсар қызы асыл затты, жорыққа әкесімен бірге аттанған, жасынан мінген баптап тұлпар атты, ұрандап Қабанбайлап айғай салған, басында кәмшат бөрік, қолда қамшы, нағыз бір жолбарыстай топты жарған, жасқанбай зеңбіректен бұзып шепті, батырлар жау ішіне кіріп кетті, қаршадай қазақ қызы ерлігімен бір өзі қалың елге сүйіктетті» деп жырлаған. Қазақтың батыр қыздары сонау ертеде Тұмар, Зарина ханшайымдар болса, жоңғармен шайқасқа түскен Абылай хан қызы Айтолқын, Бөгенбай батыр қызы Айбике, Бұланбай батырдың жары Ақбикеш, Алтыншаш, Қорлан, Кенесары қарындасы Бопай ханым, Сапар Мәден қызы тағы аты аталмаған, атқа қонып ел қорғаған батыр қыздарымыз қаншама. Қазақстан тарихы беттерінен өз орнын тапса деп ойлаймыз. Бауыржан Сатыбалдыұлы Ешмағамбетов. Қазақ болып тумағанда не терем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желдей жүйрік жылқы мінбей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып тумағанда не терем, өкініштен өртенерем өтемен. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңыр үнді әуелетпей кетерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ.